Ассалаумағалейкум, қадірлі қалайық. Бүгін Фейсбукқа кірсем, Арман Хайруллиннің постысын көрдім. Ертең ана біздің общественное слушание болады деген Белуга ресторанында, уақытын байқамадым да. Манағы ана біздің то ли ауаға лақтыру, то ли суға лақтыру жаман қалдықтардан 10 жылға манағы ұлқсат алу туралы. Менің көңіліме тиіп тұрған зат, сұраған мынандайда, неге 10 жылға? Бұрын қаншаға болды? Бұрын 1 жыл, 2 жыл болса, қазір неге 10 жыл? Неге оны сұрап тұрым? Өйткені манағы 10 жылға бұлар қазір ұлқсат қағазды алып алса, бұлар ауаны түзеуге или манағы қоқысты лақтыруға 10 жыл дым істемеуге праволары бар деген сөз ғой. 10 жыл отырады, қолдарында ұлқсаттары бар, бүлдіретін бүлет, ағзатын ағзат. Ескейтін оны біздер, балдарымыз, ағайын тума, әке-шешең, өзіміз. Зиян бізге келеді. Неге өзгеріп кетіп жатыр бұндай правила деп отқаным ба? Сосын ол 10 жылға қағазды алып алғаннан кейін оларды ешкім тексере алады. Предварительный прокуратура тексере алмайды. Манағы кім тексере алмайды? Экология. Олар айта алмайды, сұрай алмайды ауаны түзетіңдер деп. Осы албасты ауамен деп ала беруді манағы заңдастырып алайын деп тұрған деп түсінем өзім. Может, менікі қате шығар. Менікі қате болсын. Екіншіден манағы бұна ауаны түзетуге ешқандай іс-шара қолданып ақша салмайды деген сөз менің түсінігімше. Сондықтан ертеңгі болатын шараға манағы бүкіл Атыраудың манағы әсіресе жастар жағы соларға тұратын ертең. Содан кейін манағы кешегі бүкіл белсенділер, депутаттар, экологияның бәрінің барып қатысуына шақырам жалпы. Кешегі манағы жігер, күш жігерлерін айқайшудағы ештеңе керек жоқ. Осындай елге керек нәрсеге салуларын өтінем. Өзім ауылда болмайтын, болсам обязательно баратын едім. Барлықтарыңыз барып, манағы бір-бірімізге қарсымыз, бір-бірімізге жау демей, сол жерге барып сұрау керек манағы мекемеден. Мекеме жауабын берсін, түсіндіріп айтсын бізге. Неге 10 жыл? Қандай оны подоплекасы бар деп. Енді ауа ортақ қой. Дос болсаң да, жау болсаң да бәріміздің демалатынымыз бір ауа. Енді манағы әңгімеге келсек, уже түсініп келе жатырмын. Манағы жаңа экологиялық кодекс бойынша жаңадан манағыдай технологиялық өзгерістер енгізсе 10 жылға алуға болады. Қытыған сөзде. Әуелі жасасын, манағы өзгерісті енгізсін, ақшаны салсын. Содан кейін барып манағы ауаға кететін зиян қалдықтарды азайтсын. Сосын 100 жыл алсын, пожалуйста. Технологиялары қанша жылға мана гарантия береді, сонша жылға алсын. Ау мынау деген бос әңгіме, халықты алдау мынау деген. Менің ойымша. Енді менің сөзім қате болсын. Мені қазір бұны 10 жылға бұлар разрешение алады да, сосын Ресейге или Қытайға сатшы береді. Мынау уже актив қой, готовый. Міне 10 жыл сендерге ешкім ештеңе дей алмайды. Алыңдар да білгендеріңді қалыңдар деген сөз мынау деген. Бағасын өсіреді. Скидка болмайды. Бұның подоплекасы менің ойымша осы. А егер де оның көңілдері таза болып, манағы түзейтін болса, оған ешқандай қарсылық жоқ. 1 жылға алсын да, 1 жыл, 2 жылдың ішінде бәрін түзеп, ауаны түзертсін, фильтрлерді салсын, сосын алсын. 10 жыл қалсын, 20 жыл қалсын, кімнің қарсылығы бар? А біздерді мына Атыраудың халқын заложник қылу. Сол ауамен бәріміз деп алып жатырмыз ғой, түп-түгел. Бұл жерде бөле жаратын жоқ, жау жоқ, дос жоқ. Кім Атырауда тұрады? Айналасында мына 15-20 километр жерде. Соның бәріне керек затта мынау. Ертеңгі слушаниеге барып, әсіресе жастар жағы осы сұрақты беріңдерші. Менің атымнан беріңізші. Біреуіңіз. Адамның манағы көп болған сайын, ол жерде олардың санасады ғой. Атағы басыңа отырып, білгенін қылады. Менің ойым. Ассалаумағалейкум бәріңізге. Ассалаумағалейкум ағайын, ақындарым, жақындарым, қоғам белсенділері, депутаттар, блогерлер, ел жер үшін бей-жай қарамайтын игі жақсылар. Ең бірінші өмір сүрудің басты құралы ауа ортақ, су ортақ. Ертең 13 қараша сағат 15:00-де 3-те, яғни
Белуга қонақ үйінің 2-ші қабатында конференция залда МӨЗ-дің Атырау мұнай өңдеу зауытының өздерінен шығатын қалдықтарды, шығарындыларды кедергісіз 10 жыл бойына ешқандай кедергісіз шығарып отыруына рұқсат сұрайтын қоғамдық тыңдауы өтеді. Осыған тайлы тұяғымыз қалмай, анау дос, мынау дұшпан деп жаудай жағаласпай, бәріміз бір адамдай болып қатысып, өзіміздің өткір қоятын сұрақтарымызды сол жерде қойып, конкретно жауаптарын алсақ, өйткені мына экология министрлігі, үкімет оларға рұқсат беріп қойса, ол дегенің ертеңгі күні арнайы тексеріп барғандарға да, қоғам белсенділеріне де, экология прокурорларына да, табиғат жанашырларына да, басқа да жауапты адамдарға экология департаментінің арнайы мобиль топтарына да, барлығына да есікті іштен іліп, міне деп 10 жылға рұқсат алдық деп қағазды маңдайымызға жапсырып, тоң теріс қарау отыруы мүмкін. Сондықтан да біздің Атырау біздің қолымызда екенін түйсініп, осыған бір адамдай болып қатыссақ деген ойым.